Енді өзгөді тақырыптар. Биыл шомылу маусымы кезінде Шалғай су айдындарында 4 адам қаза тапқан. 96 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 266.688 теңге айыппұл арқалаған. Департамент қызметкерлері осыған дейін 18 рейттік шара ұйымдастырып, Шалғай елді мекендерге барды. Бұл жайында Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары мәлімдеді. Карантиндік режим талаптарына сәйкес демалу орындарының қызметі уақытша тоқтады. Соған қарамастан департамент қызметкерлері жазатайым оқиғалардың алдын алу бойынша үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Су айдындарында 30 тыйым салу белгілері, 59 стенд және 3 билборд орнатылған. Сондай-ақ су алу болдырмау үшін де кешенді іс-шаралар пысықталды. Құрлықта су айдындарында ілу режимінде бортқа түсіру және қабылдау бойынша оқу-жаттығу жиындары өткізілген. Осы мақсатта Қазавиа құтқару акционерлік қоғамының тікұшағы мен Б-Су-5Ф су төкпе құрылғысы пайдаланылған. Шымкент қаласы Тоқаев көшесінің тұсымен өтетін Қошқарата өзеніне 2008 жылы туылған жасөспірімнің суға батып қайтыс болуы. Бұл жерде де бағанағыдай ата-аналардың қараусыз қалдыруы, жауапкершілікті алмауы осының салдарынан болып отыр.